Сыр жұртшылығы түндердің ең қайырлысы Қадыр түнін құлшылықпен өткізді. Иманлық үйінде Құран хатымдыға соқылып, Қадыр түнінің қасиеті мен хикметіне қатысты салиқалы әңгімелер, уағыз насихаттар айтылды. Орталық Ақмешіт Сырдария мешітіне жиналған жамағат облыс әкімінің ауызашарына қатысты. Міне, әне-міне дегенше Рамазан айының соңғы күндері де келіп жетті. Айлардың сұнтланы Рамазан айы болса, Рамазанның ішіндегі ең құнды әрі қастерлі түн Қадыр түні. Өйткені дәл осы түні періштелер жерге түсіп, барша дұға тілек қабыл болады, ізгі амалдар орындалады. Жалпы Қадыр түнінде жасалған ізгі амалдардың сауабы мың есе болып жазылады. Тағала бұл түнді Құранда қадірлеп қойған, яғни қасиетті қылған. Бұл түні періштелер жерге түсіп адамдардың дұға тілегін қабыл етеді дейді. Періштенің тіпті кейбір келген хадистерде періштенің көптігі сонда жер бетіне сыймай кетеді дейді. Рамазан айының соңғы 10 күннің тақ түндері деп айтылады, бірақ соның ішінде көптеп келген хадистерде осы Рамазан айының 27-ші түні дейді. Міне бүгін міне Рамазан айының 26-шы күні оразасын ұстап, міне түні 27-сінің түні бірінші кіріп жатыр. Сондықтан да бүгін міне ел болып, халық болып осы Қадыр түнін қарсы алып, құлшылық жасап, дұға тілек тілейміз. Және бұл түні тек өзіміз ғана емес, өзіміздің әулетімізге, ағайын туысқанымызға және жалпы мынау елдің тыныштығы, халықтың бірлігі үшін, әлемдегі бейбітшілік үшін көбірек дұға жасауымыз міндетті деп ойлаймыз. Иә, Қадыр түнінің қасиеті ерекше. Себебі бұл түні қасиетті Құран кәрімнің аяттары түсіп, жер бетінде тыныштық, береке орнайды. Жамандық атаулының жолы жабылып, дұға тілектер қабыл болады. Амал дәптерлеріне мол сауап жазылады. Сондықтан көпшілік мың айданда қайырлы Қадыр түнінде орталық мешітке жиналып, құлшылық етті. Мың айданда артық күн, жақсы күн Алланың разылығы үшін бәрі халық, мұсылман халқы ораза ұстап, Рамазан айында жақсы тілектер тілеп жатыр. Қазақстан халқына, мұсылман халықтарымызға Алла құлшылық ниеттерін қабыл етсін, ораза қабыл болсын. Өз тілегімізді мына елге деген береке тыныштықтың болғанын, Алла тағаладан соны тілеп, барлық халқымыздың аманшылығын, әрбір адам баласы бір-біріменен тату болса, бір-біріне жақсы тілек айтса, оның үстіне мына еліміздің жаңадан жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Осыған лайық осы келіп атқан ағайын туыс, осы ел халықтың Алла тағала тілегін қабыл етсін. Осы 3-ші жылым болды ораза ұстап атқан. Аллаға шүкір, қазір барлық жастар осылай енді мешітте өздеріңіз көріп отқандай жастар көп жүр ғой енді. Аллаға шүкір, осыған да оразаларыңыз қабыл болсын. Осы Қадыр түніне келіп жатыр, дұғалар қабыл болады дейді осы қасиетті күнде. Имандылық үйіне келген жамағатқа облыс әкімінің атынан ауызашар берілді. Ораза ұстап, ауыз бекіткен жандар жайылған дастарханнан дәм татып, сауапты іс жасаған азаматтарға алғысын жеткізді. Мың айданда қайырлы Қадыр түнінде Құран хатым дұғасы жасалып, Рамазан айының қадір қасиеті туралы уағыздар айтылды. Жамағат арасында оразаға байланысты викториналық сұрақтар қойылып, жеңімпаздар арнайы сыйлықпен марапатталды. Сондай ақ құптан тарауихтан бөлек тәсбих, тахаджуд намаздары оқылып, 500 адамға сәресі берілді. Міне, сыр жұртшылығы осылайша Қадыр түнін құлшылықпен өткізіп, Алладан елдің амандығын, әрбір шаңырақтың береке бірлігін тіледі. Әкімнен Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Дархан Тоқсойыт, Қызылорда телеарнасы.